Түркістан облысында қоғамдық қауіпсіздік күшейтілді. Адамдар көп жиналатын орындар өз жұмысын уақытша тоқтатты. Сондай-ақ, спорттық, бұқаралық, отбасылық және еске алу шараларын өткізу уақыты кейінге шегерілді. Оны қадағалау полиция қызметкерлеріне тапсырылды. Тек базарлар мен азық-түлік дүкендері және дәріханалар өз жұмысын жалғастыра береді. 21 бағыт бойынша жүретін 270 автобус жұмыс уақытынан кейін толық залалсыздандырылады. Кешкі кезде толық рейдтік жұмыстар атқарылатын болады. Бұдымен егер де жасырын түрде жасайтын болса, оның барлығына үлкен жауапкершілігі бар. Солардың кесірінен басқа адамға зиян тиетін болса, оған бөлек тағы қылмыстық жауапқа тартылатын болады. Қазақстан Республикасының төтенше жағдайлар туралы заңында оның барлығы көрсетілген. Яғни төтенше жағдай жарияланған кезде ол жұмыстардың барлығы міндетті түрде тоқталу керек.